Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Бізде бүгін наурыздың 7-сі. Мына биені түсіріп кетейін. Бірінші төлде қалаумен 24-ші жылы бірінші құлын ғой. Ұрғашы құлын. Ақпанның 28-і күні құлындаған. 26-сы күні қамағам мына биені жайлаудан, даладан. Екі күн қосын құлындаған. Өзі сауынды бие негізі, бірақ қызғанат құлынды. Солай. Мына құлынға қандай есім қойсам болады? Ұрғашы құлын. Синабалда тұрады өздері. Жем, су бәрін береміз. Негізі сауға болады қазір. Бірақ оған уақыт жоқ. Қарамалды пока жайлағанша обед болады. Сондықтан мал жайлауға кетпегенше сол жылқылар салынбайды. Негізі жазда сауам жылқыларды, кішкене құлындар өскенде. Ойлағам үйде отырғанда сауға болады. Вот, уважаемые подписчики, хотел заснять такую одну радостную новость. Родился жеребенок, девочка. Первый жеребенок, как говорится, в 24-м году. Родилась она 28 февраля. 26-го я ее пригнал с табуна, с косяка, как говорится. Загнал, оставил. Вообще рассчитывал на 1 марта, где-то на 1 число. Родила она 2 дня раньше, получается. Как-то так. По возможности накидайте, как можно будет назвать этого жеребенка. Кобылка. Вот такие кобылки. На подходе еще 2 кобылы. Но рассчитываю на число 15 марта, думаю, они должны ожеребиться. Но пока забегать не будем. Там по ходу посмотрю уже, как состояние их. Обычно, когда кобылы готовятся к выжеребке, они уже как-то более отделяются, с краю ходят. И красавица. Кобыла, по идее, дойная. Летом доили в прошлом году. Хорошая кобыла. Кстати, мне ее отец подарил. Купили мы. У нас 1 кобыла была, потом еще 3 купили мы. 3 купили, 1 серую, получается. Были вынуждены зарезать, так как она
на лом села. Прыгнула прям на лом, получается. Пробила, после этого пришлось ее зарезать. Ну это уже сколько прошло? Лет 7, наверное, прошло уже. Время так быстро летит. Ничем не ограничиваем, стоят на сене. Даем дробленку. Осенью купил 10 тонн ячменя.